қойшы, Салиха, тойдың қажеті жоқ. Неге? Кездейсоқ шығайын деп жатқан жоқсың кеуге. 20 жыл күткен махаббатыңа шығайын деп отырсың ғой, Данаш. Бәріміз бір рахаттанып тұрып тойлатайық та? Маған ондай тойларын амайды. Енді қандай тойларын айтсаң? Менің ойымша, менің тойым ерекше, әдемі, сондай есте қалатындай болу керек сияқты. Не істесек екен, а? Мына қыздар көлге кетіп еді. Әлі жоқ. Таптым, Данаш. Нені таптым? Сенің тойыңда? Көлдің жағасында жасаймыз. Көлдің? Я, жап жасыл шөп, көкпенбек көл, жап жасыл ағаштан. Қалай ойлайсың? Ана, дастарханды былай. Ана, шетелде жүреді ғой, жүріп-жүріп жетінше тамақты. Фуршет? Фуршет. Дастарханды фуршет қып жасаймыз. Содан кейін әппақ матаны жайып, раушан гүлінің жапырақтарын сеуіп, сен әппақ болып киініп алғансың. Басыңда сәукеле, ұзын, аяқ жағында Нұргүл, Айгүл ұлбосын үшеуі сенің сәукелеңнің артынан көтеріп жүреді. Қойшы, Салиха, мен сәукеле кимей қойымшы. Неге? Мен енді жас қыз емеспін ғой. Әшәре, сәукеле кимесең кимей қой. Әппақ болып киініп алғансың. Ана, актриса береді ғой, әдемі? Моника Белучи. Мәліктің қолынан ұстап. Моника Белучи сияқты. Деп осылай келе жатасың. Біз бақаш екеуміз тура. Қапқара костюм шалбар. Керемет боп киініп алғамыз сықиып. Қолымызда шампанское. Шетелдегідей. О, Данаш, Мәлік. Бақытты болыңдар. Салиха. Сендерге бақыт тілейміз. Деп қалай? Салиха. Сен не деген ол адамсың? Қалай таптың осыны? Жаңа қыздар көлге кетті дедің ғой. Сол кезде есіме түсіп кетті. Қалай? Саған ұнады ма? Иә. Сенің тойыңды керемет қылып өткіземіз. Фуршетке не жасаймыз? Бәрін жасаймыз. Сен не қалайсың? Соның бәрін жасаймыз.